Жолдауда аграрлық секторға үлкен көңіл бөлінген. Ауыл шаруашылығы саласын экономиканың драйверіне айналдыру тапсырылды. Азық-түлік тауары экспортын 40%-ға көбейту міндеті қойылды. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің ректоры Ақылбек Күрішбаев бұл үшін салаға соны технологияларды тартып, әлемнің озық тәжірибелерін үйренуіміз керек дейді. Әсіресе Австралия мен Канаданың тың тәсілдерін меңгерсек игі. Бұл елдердің климаты біздікіне ұқсас, есесіне өнімді бізден екі есе көп алады, әрі сапасы да жоғары. Ақылбек Күрішбаев қазір отандық жоғарғы оқу орындары практикалық сабақтар санын арттыруға күш салып жатқандығын айтты. Студенттер суармалы егіс түрлерімен жұмыс істеудің қыр-сырын үйреніп жатқан көрінеді. 2,4 миллион гектар жер болатын суармалы жерлер. Өкінішке орай соңғы жылдары айырылып қалдық. Соған байланысты елбасы тапсырғандай соны 2 миллион гектарға дейін көтеруіміз керек. Сонда бізде тұрақты түрде мына көкөніс те жеміс те болады.